Шоманай районы хакимлиги мажилислер залында Өзбекстан Республикасы президентінің 2021 жыл 29 июндағы мемлекеттік органлар һәм шөлкемлерге юридикалық қызмет көрсету іскерлігін және де жетілістіру ілажылары хақындағы қарарына декарланып, районда жайласқан 12 мемлекеттік шөлкем һәм карханаларды минет етіп атырған қызметкерлердің қатынасуында оқу семинары өткерілді. Семинарда үкіметіміздің 2021 жыл 29 июндағы мемлекеттік органлар һәм шөлкемлерге юридикалық қызмет көрсету іскерлігін және де жетілістіру ілажылары хақындағы қарарда белгілеп берілген вазипалар қатынасушыларға түсіндіріп өтілді. Яғни осы жылдың 1 октябрь күнінен бастап бәрше қала һәм районларда Өзбекстан Республикасы әділдік министрлігі жанында юридикалық қызмет көрсету орайлары шөлкемлестіріліп, олар тарапынан түрлі қызметлер алып барылады. Орай жұмыслары өз құқшыныз электрон платформасы арқылы әмелге асырылады, яғни қарханалар осы платформаға жалғанып, өзлеріне тиесілі болған мағлұматларды алады һәм юридикалық түсініклерге ие болады. Шоманай районы мысалында алып қарайтын болсақ, алдын район бойынша 8 мекемеде юридикалық қызмет көрсету штаттары бар болған болса, солардан бүгінгі күнде 7-і қысқартылды, һәм олардың орнына сол жаңадан ашылып отырған юридикалық қызметкерлер орайлары арқалы қызмет көрсету тәмінеленеді. Өз қақшынас Қарақалпақстан телеграм каналы, пошта каналы ашылып отырды. Осы бойынша орайменен қатынаслар мекеме арасында электрон тәрізді қарым-қатынаслар әмелге асырылады. Әлбетте бұндай жеңілдіктердің жаратылуы бұқаралардың құқық түсініктерін жетілдіруменен бірге керекті мағлұматтарды топлауда ахметлі болды.